армысыздар. Бүгінгі шығарылымды түркілер мен Шыңғыс хан туралы шынайы тарихқа арнамақпыз. Студия қонақтары Ұлттық қауіпсіздік комитетінің генералы, саясат ғылымдарының докторы, мемлекет және қоғам қайраткері Ержан Бекбауұлы Исақұлов және Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университеті Түркітану ғылыми зерттеу институтының аға ғылыми қызметкері, араб, фарсы, шағатай тілдерінің маманы, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ғұламалар кеңесінің мүшесі Зәріпбай Жұманұлы Оразбай мырза. Ал біздің студиямызға қонаққа келгендеріңізге рахметімді айтам, алғысымды білдірем. Бүгін біздің тақырыбымыз сондай ерекше, тың тақырып, әрі қазақ халқының ұлттық кодын түсіну үшін, анықтау үшін маңызды болмақ. Өздеріңіз авторсыздар, Шыңғыс хан атты кітап. Бұл кітаптың жаңалығы неде? Біздер Түркі, жалпы түркі халықтарымыз ғой, соның ішінде қазақтарымыз, өздеріңіздер жақсы білесіздер, мынау Ресей империясының кезінде, одан кейінгі мынау кеңес өкіметінің кезеңінде біздің тарихтарымыз өте бұрмаланып жіберілген. Біздер мүлде өзімізді тарихымызды білмейтін дәрежеге жеткенбіз, себебі басқалар жазып берген біздің тарихымызды. Осы туралы мен де ағамызды жақсы білетін, біз сырлас болдық ағамызбен, соның негізінде ағамыз Ираннан Рашид-ад-Дин Хамадайнидің «Джамиат тарих» деген кітабын алып келді өзі түп нұсқасына. Себебі бұрынғы аудармалар, басқа ұлттар аударған аудармалар, олар көшірме нұсқа болған, түп нұсқа емес. А неге енді сол кітапты алып келді ағамыз? Себебі бұл кітап бүкіл дүние жүзі тарихшылары мойындаған түркі халықтарының тарихының энциклопедиясы деп бағаланған аса құнды, атақ абыройлы еңбек болған. Оны аудару біраз жылдарға созылды. 2018 жылы 31 октябрь күні ол кітаптың тұсаукесерін осы елбасымыздың библиотекасында бүкіл парламенттің депутаттары, осы министрлікте істейтін жаңағы лауазымды адамдар, қоғам қайраткерлері, тарихшылар қатысып сондай оқиға болды. Жаңағы кітапты аударып болғаннан кейін тағы да сондай сұрақ туындады. Бұны қалай жалғастырамыз енді, не деп? Мынау Зәріпбай бауырымыз жаңағы араб, парсы, шағатай тілдерінің маманы, бұл маған ұсыныс жасады. Запарнама деген кітап бар. Онда мына Шыңғыс ханнан Әмір Темірдің екі мың туысқандығы жағдайы, олардың сол шежіресі бәрі жазылған. Соны аударуға кірісейік деп. Соны аударуға кірістік. Сөйтіп оны да бітірдік. Қарасақ жаңағы Әмір Темірменен Шыңғыс хан екеуі өте жақын туыс болып шықты. Шыңғыс ханның үшінші атасы Әмір Темірдің сегізінші атасы. Осындай ой келді, мұның барлығын бір сараптап, солардың ішінен бір ең біздің халқымызға керек деректерді жиып алып, соларды бір жүйеліп кітап шығарсақ. Он бұсы айтты өте дұрыс нәрсе деп. Сонымен сол Шыңғыс ханды жазуға кірісті. Күмәнмен қарап келінген. Мұны мысал үшін жаңағы Ергене қон туралы ол аңыз, ондай жер болмаған дегенде сөздерді айтқанына евроцентристер. Мұны осы Шыңғыс хан кітабында дәл сол Ергене қонның картасы бар, көне картада. Ағамыз
Европадан топ келди ок китап Германиядан картаны. Мына биз сол соны аңыз деп жүргөн адамдарга ажептер арасында тарыхчылар да бар. Көрсөткөн кезимизде жаңалардын таң калуудан башка амал калмады. Себеби Ергени кон деп агылшын тилиндеги тайга тамга баскандай алып жазып. 1786 жылкы карта. Нюрнбергде чыккан. Иә. Тагы да агабыздын өтө бир кунду тапкан картасы Шыңгысхандын туулган жерин картада бар. Ол да көне картада. Агабыз тоолуп отур. Уну да көрсөткөн кезимизде жана Шыңгысхан ол Монголиянын Байкал жагында onun özünün оңтүстүгүндө батыс эреги жагында дүйнөгө келди дегенде гипотезаны мүлдөм жокко чыгарат. Энди караңыз. Осы айтылгандардын баарын булай сараптап келетин болсок, Шыңгысхан ата бабасы да жаңагы айтып өткөндөй өзү да осы Казакстандын территориясында өмүр сүргөн жерленген. Мне Шыңгысхан кітабы мен танысып өттім. Сол жерде бітіп берілген екен. Яғни түрік деген атамыз бар, ол мемлекеттік жүйесін құрып бірінші патшамыз болған. Оның егіз немерелері болады, татар мен мұғыл. Сәйкесінше жәнегі Рашид ад-Диннің кітабын аудару барысында сол мұғылды моңғол қылдырып, яғни ауыстырып тастаған. Мына жерде мына анық көрініп тұрды. Мына Шыңгысхан туған жері, мынау Зайсан көлі, мынау Ертіс өзені, мынау жаңағы Мұқтарма өзені, мынау қазіргі Нарын өзені. Бұны осы орыс ғалымы Ремезов деген 1701 жылы қолдан жасағанда соны кейінен картаға ауыстырған. Мен өте анық көрініп тұр. Мына жерде живе мұғали дейді. Енді мұғыл дегенге олардың тілі кемеген, қалай естіген солай жазған ғой. Иә. Ал барлық несі көрініп тұр. Мына бұлым бұлдақ мына. Рашид ад-Динде Жамиат тарихта солай жазылған. Мына бұл енді ағылшын тіліне аударылғаннан кейін шамалы кейбір әріптерінде өзгешіліктер болу ол заңды жағдай ғой. Ал мынау жаңағы Гюспельдтің картасы. Бұл 1786 жылы Нюрнбергте шыққан. Бұл картада жаңағы Зәрпі айтқан мына Балқаш өзеніне құйып атқан мына Іле өзенінің бойында Ергені хон деген жазбасы бар. Иә, жазу тұр. Мына жоғарыдағы. Ал енді мына осы кесіндісі. Кесінді. Ал енді жаңағы Шыңғысханның түркі тайпаларының тарихын бұрмалаған кезде олар енді осы карталарға да түзетулер енгізген. Вот. Мәселен, Шыңғысханды Ертістің бойынан Монголияға алып барған. Ал енді оны былай бұрмалағандығын жасыру үшін осы карталарға өзгерістер жасаған. Мені қарасаңыз, мына бөлігінде мына осы қолман жазылған атаулардың барлығы. Иә, анық көрініп тұр. Жер мен судың несі. Мені оның ішінде мына онон деген өзі жаңағы біз айтып отырмыз ғой, онан деп Бұқтарма деп. Соны жаңағыдай онон деп Монголияның территориясына апарған. Сонан кейін бұл картаны енді мына электрондық қазір неге түсірген кезде енді карта қалып кеткен ғой, соның барлығы қазір электронный нұсқасында да тұр соның. Иә, іздері жаңағы барлық істеген бұрмаланған іздер барлығы осы жерде сайрап жатыр. Міне бұл картадан енді қашып құтыла алмайды. Сөзден қашып құтылғанымен. Себебі өзендер жаңағы барлығы жай-жайында тұрыпты. Міне бұл кітаптың сол
Аса бир кунду эрекшелиги мына ошо карта, мына көптөгөн карталар келтирилген. Баарлыгы сол жамиит тарыхта айтылган деректер менен сай келеди. Өтө сай келеди. Шыңгыз хан деп атап берипсиздер китепти. Осыган дейин бирде-бир маалыметте энди тарыхчы эмеспиз, бирок карап жүрсөк Шыңгыз хан деген экен. Бул тилдин жаңы тилдердин айырмашылыгында болгандыктан жазыңыздар ма? Атауын Шыңгыз хан деп бергендериңиз сыймыз да. Жок, бул тилдин эрекшелиги эмес. Бул мына жамиит тарыхта Шыңгызы деп аякталган. Биз со боюнча аудардык. Одан бурун Шыңгыз деп да аталганы бар. Бул жерде бир тил ол бөтөн тил эмес. Тек сону жаңа гана Парс тилине жазган кезде, араб тилине жазган кезде, шахатай тилине жазган кезде үнөмү Шыңгыз болуп жазылат. Мына орустар Чингиз дейди го, алар Шыңгыз демейди. Сол сыяктуу алар жаңагы Шыңгызы деп жазган. Биз бир арпинде, бир сөзүндө сөзүн ауыстырмайбыз, бурмаламайбыз деп келишкенбиз. Әсіресе ағамыз редактор болды, өте қатаң редактор. Советтер кезінде Жамбыл қаласын, мәселен, Жамбыл. Жібекті Жібек. Әр ғасырда өзінің былай жаңағыдай әр тілдің өзінің ерекшеліктері бар да. Міне, мәселен, біздің атымыз түркші деп есептесек, оны парсы тіліне аударған кезде жаңағыдай бөлек болып аударылады. Ал енді парсы тілінен оны орыс тіліне аударғанда бөлек болып шықты. Қазақ тіліне аударғанда жаңағыдай. Ал енді біз мына Жәкең айтып отыр ғой, қалай жазылса солай. Міне және қараңызды, бұл транскрипциямен сыны бізде енді қылғанда анау замма касра фатхаларымен жаздық қой. Біздегі ең дұрысы деп санаймыз. Себебі анау жаңағы төрт әрпі парсының артықша. Ол орыстар аударғанда ол төрт әріп жоқ. Одан кейін жаңағы замма касра фатхалары жоқ. Соның себебінен міне олар біз кітапта жаңағы жамиит тарихта Үгетай қаған деп анық жазылған. Үгетай қазақтың сөзі. Оны орыстар Үгедей, Үгедей деп жазған. Дәл анау монголдың сөзі сияқты да біз деген мүлде оны оқыған адам қазақтың сөзі де атауы демейді, жаңағы монгол дейді. Міне Субетай бахадыр. Анық жазылған Субетай бахадыр. Оны олар Субедей дейді. Монголша болып кетті. Оны оқыған адамдар, ол монгол екен дейді. А ол қандай атақты бір рет жеңіліп көрмеген қазақтың Ұранқай руынан шыққан жаңағы қолбасшы. Шыңғыс ханды қазақтың атасы деп айта аламыз ба? Қазақтың деп айтпауымыздың себебі ол қазақ атауы Шыңғыс ханнан кейін пайда болды. Оның ұрпақтарынан шыққан Жәнібек керей хандардың кезінде. Бірақ оның Шыңғыс ханды қазақтың атасы емес деп те айтып болмайды. Себебі жаңағы қазақтың хандарының атасы тікелей Шыңғыс хан. Ал Шыңғыс ханның өзі негізгі шыққан түбі ата-бабаларымыз ағамыз айтып өткендей Қаратау мен Алатаудың баурайынан шықты жаңағы. Мұғыл хан дедіңіз ғой. Ең алғашында мұны Мұғыл хан болды. Ол енді жаңағы Оғыз хандардың ұрпағынан шықты ғой. Түрк атамыздан Оғыз хандар, Оғыз хандардан жаңағы Мұғыл хандар. Содан соң барып ол кісілердің ағамыз айтқандай екі отбасы қалып оңтүстіктегі ағайындармен соғыста жеңіліп Ергенеқонға қашып барды, жасырынып ол жерде 400 жыл көбейді. Одан Ертіс өзенінің бойына барып сол жерде көбейді тағы да. Шыңғыс ханның туылған жері мына Бұқтырма өзенінің Ертіс өзеніне құятын жері сол жерде туылды, дүниеге келді. Және жерленген жері де сол төңіректе. Бір жүйеге келтіріп көрейік. Ең алғашқы ата-бабасы
dedi bolsa Karatau men Alatau'dun. O yerde Karakurum dep atagan, eng alqashqı Karakurum so yerde bolgan. Eng alqashqı. Türk atamızdın dövründe onu Türkistan dep atap ketti qarangız. Odan keyin jañağı Karakurum dep ataldı so yer. Şıngıs Khan'ın özünün sözü var. Jañağı anu Jebin Oyan men jañağı Sübetay Bahadur'a aytkan sözü. Osı jumıstın barlığın sender 3 yılda atkarıp kelip, özümüzdün köne jurtımız jañağı Moğolistan Karakurum'da kezdesimiz degen. Bu jañağı sol aytıp oturgan jer Karatau men onu Ile Özeninin eki aralığı bolup tur. Себеби эргени кондасы о жерде кой. Барлыгына эсептеп келгенде да Чыңгыз хандын ата бабалары да биздин азыркы Казакстандын аумагында өзүнүн туулган жерде сол Казакстандын Чыңгыз Казакстан облусунда кой Зайсан көлүнүн ар жак бер жагы барлыгы сол Чыңгыз хандын ата бабаларынын мындай болгон. Ул жаңагы Zafarnamanın tarihi Jahangir degen birinci bölümünde aşık aytkan Çıngıs Khan'ın ata babaları Ertis Özeninin boyunda konstandı degen. Ata babalar da sol yerde bolsa, özü de sol yerde dünyaya kelgen bolsa, jene tağı da sol yerge yerlengen bolsa, biz Çıngıs Khan'dı kim dep ataymız? Anau jakta jatkan Mongol dep ataymız ba, alde Kazak'tın мурасы деп атаймыз. Албетте, Қазақтың мурасы деп атаймыз. Мына сіздер еңбектеріңізбен таңса отырам, менде мынандай бір сұрақ туындады. Егер Моғолдан шыққан енді Шыңғыс хан және айттыңыз ғой өзіңіз, ол былай да санасақ та, былай да санасақ та Қазақтың атасы болып тұр. Ал қазіргі Моңғолиядағы азаматтар да біздің туысқан халықтар болып шыққан ма? Әлде енді тарихтың қазіргі беттерін қарап отырсақ, Моңғолиядағы енді моңғолдар олар бөлек, яғни түркі халықтарына жатпайды деген бір ақпарат жүр. Осы жерде енді Моңғолиядағы қазіргі азаматтар, олар да түркі халықтар ма, біздің туысқандарымыз ба? 1930 жылда Семуков деген мына дайдың орыстың ғалымы, осы мына большевиктердің үкіметінің тапсырмасымен Моңғолияда жаппай ондай халық санағын жүргізген. Халық санағын. Тек қана халық санағын емес, малдарына дейін санаған. Сонда анық ондайлар мәліметтер берілген. Қандай-қандай тайпалар, қандай-қандай ұлттар, қандай-қандай рулар сол Моңғолияның аумағында тұрады деген. Сонда ол жерде бір ғана қазір мені Моңғол деп аталып кетті, себебі біраз жылдан бері Моңғол деген екен, бүкіл сол Моңғолияның территориясы Моңғолдар тұрады деген түсінік пайда болып кетті. Ал 34-ші жылы олай болмаған. Ол жерде халқалар болған, өз алдына бір халқ. Ол қазіргі негізгі Моңғол деп жүргендер сол халқа. Хурияттар болған. Ол халқадан бөлек халық. Одан кейін ол жерде шамамен мен айтсам 40% түркілер болған. 40%. Жаңағы сарттар бар, жаңағы ол мынау қазақтардан бөлек. Оларды кейін сол түркілерге жататын халықтарды халқаларға қосып жіберіп, барлығына Моңғол деген ярлык тасып қойған. Сөйтеді де Моңғолдың өзінің халқалардың сөздігіне жаңағы түркілердің сөздігінде қосып жібереді. Сөйтеді де қазіргі моңғолдардың жаңағы сөзінің байлығы тіпті орыстардың сөздігінің байлығынан да көп. 60 мың сөздігі бар, енді қараңыз. Қазірдің өзінде сол Моңғолияға барып келгендерден сұрасақ, олар моңғолдар, халқалар. Өздерінің моңғол деп атамайды екен, біз халқаларымыз деп атайды екен қазірдің өзінде. Оларға жаңағы совет өкіметі жаңағы моңғол деген атауды алып берді. Себебі Шыңғыс ханды біздің қазақтан алыстатып алып кету керек болды. Сондай үлкен саясат, құйтырқы саясаттың нәтижесінде біздің ұлтымызға, ата-бабаларымызға тиесілі болған Шыңғыс ханды ол жаққа алып барды. Ол жердегі түркілерді халқаларға қосып жіберді де жаңағы сөздігін екі еселендіріп берді.
жасанды былайша айтқанда қалыпты. И тағы бір мәселе, кешіресіз. Мынау көп адамдардың сұрағы бар. Бұны Парсының ғалымы түркілердің тарихын, Шыңғыс ханның тарихын жазған деген. Ал біз мына Зәкен қазақшаға аударғаннан кейін бәрі белгілі отыр. Шыңғыс ханның 5-ші ұрпағы Қазанхан Иран мемлекетіне барып патша болған. Оның әкелері де сөйірді патша болған. Сол 1298 жылы өзінің уәзірі болған мына Рәшид әдінге тапсырма береді. Осындай кітап жаз деп. Ол кітапты жаңағы қантық қазынада сақталған алтын дәптер және басқа да құпия жат көзден сақталған құжаттардың соларды пайдаланып жазған. Ол құжаттар мұғыл тілінде мұғыл әрпімен жазылған болған. Сондықтан да жаңағы Құбылай қаған өзінің көмекшісі болған Болат деген Дүрбен руынан шыққан ғалымды әскери басшыны сол жаққа жібереді. Бірінші елші қылып сол жерде ол сол Иран мемлекетіндегі барлық әскерлердің қолбасшысы болады. Ал оның бір артықшылығы ол мына түрік тарихшыларын түркіменнен жаңағы Шыңғыс ханның тарихын өте жақсы білетін адам болған. Сол өзін қасында еріп барған бір мұғылманан екеуі бірінші осы түркілердің тарихынан жаңағы Шыңғыс ханның тарихын мұғыл тілінде жазған. Содан кейін барып жаңағы Рәшид әдін оны парс тіліне аударған. Міне бұның кереметі қандай. Ал енді бір буын өте ме, екі буын өте ме, біздің мына емшекті балдар соны мына бақшадағы, бала бақшадағы балдар оқып мектепте не алатын болса, біздің келесі буындағы жастарымыз өзінің шыққан тегін жақсы білетін болады. Осы кітапты көпшілікке жеткізуге, әсіресе жастарға жеткізуге әрекеттеніп жатқандарыңыз өте құптарлық, өте былайша айтқанда біздің қазағымыздың келешегіне үмітпен қарауға мүмкіндік беретін өте құнды шаруа деп түсінемін мен. Енді қазіргі таңда қалай айтады, қазақ зиялы қауымынан айырылды, тәуелсіздігіне жеткенше қаншама қазақ зиялы, қазақ деп өткен, тарихын зерттеп өткен азаматтардан айырды деп айтылып келе жатыр. Енді тәуелсіздігіміздің міне 30 жылдығы қарсаңында керемет жаңалықпен өзіміздің түп тамырымызды білуге аяқ басуға жол ашқан еңбектеріңіз көбейе түссін. Осы тұста сіздерге біздің подкастымызға келіп, сұхбаттасып, әңгімелесіп, білмеген жайттарымызға көзімізді ашқандарыңызға алғысым шексіз. Еңбектеріңіз жана берсін. Ал осыны оқи алатын, осыны түсінетін жүрегіне осы жаңа тарихты алтын әріптермен жазып қоятын қазақ ұрпақтары көбейе түссін. Ой, айтқаныңыз келсін. Айтқаныңыз келсін. Берекелі.